Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Адам өмірінің негізін құрайтын көптеген құндылықтары бар. Олардың ең бастысы денсаулық. Денсау адамның тіршілігі мәнді, құлшылығы құнарлы болады. Ал денсаулықты нығайтудың бірден бір жолы салауатты өмір салтын ұстану. Бірақ біз бүгінде оның маңызын толық түсінбей жүрген сияқтымыз. Олай болса, салауатты өмір салтының маңызы неде? Оны бойымызға қалай қалыптастырамыз? Арнайы хабарымызда осы сауалдарға жауап іздемекпіз. Бүгінде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша адам денсаулығының 10% ғана денсаулық сақтау жүйесіне, яғни дәрігердің көмегіне тәуелді. Қалған 90% қоршаған ортаның әсеріне, дұрыс тамақтануға және денсаулықты нығайту үшін жасалатын қимыл әрекеттерге байланысты екен. Бұлардың бәрін біріктірсе, салауатты өмір салты ұғымына келіп саяды. Салауатты өмір салты деген бұл ең әуелі адамның дұрыс өмір сүру жүйесін қалыптастыру деген ұғымнан шығады. Яғни адамдармен дұрыс қарым-қатынас жасау, қоршаған ортамен етене байланыста болу және Алла берген үлкен нығметтен саулықты сақтауға және нығайтуға барынша көңіл бөлу. Салауатты өмір салтын сақтау қоғамдағы әр адамның міндетін, мақсатын және атқаруға және өзінің алдына қойған талаптарына жетуге және кез келген бір қиындықта шығуына көмектеседі. Күйзеліске түсірмей, әрқандай ауруға шалдықтырмай, адам сол салауатты өмір салтын сақтаса, дені сау және өмірде ұзақ өмір сүреді дейді. Асыл дініміз исламда салауатты өмір салты тіпті кең ұғымда түсіндіріледі. Адам баласының тіршілігіндегі барлық жақсы іс-әрекеттері, атап айтсақ, бой тазалығы, ой тазалығы, адамдармен жақсы қарым-қатынас, туған-туыспен белсенді байланыс дегендердің барлығы салауатты өмір салтына телінеді екен. Енді салауатты өмір салтын былай пайымдауға болады да, адамның өмір сүру қағидасының барлығы осы салауатты өмір салтына келеді. Мынау қарым-қатынас ата-ананың арасындағы баламен, қызбен, көршілермен, ағайын туған туыспен, жалпы өзінің ауылындағы жүрген жекжат жұраттарымен барлығымен қарым-қатынастың жасаудың өзі салауатты өмір салтына жатады. Салауатты өмір салты деген денені шынықтырып, спортқа барып, жаңағы күнделікті жаңағы спорт түрлерімен айналысып, сөйтіп өмір сүру керек. Кез келген тіршілік иесі үздіксіз қозғалыс жасап тұрады. Соның арқасында табиғи заңдылық жүйесін өзгертпейді. Ал егер қозғалыс тоқтаған жағдайда, онда жаратылыс иесінің қалыпты деңгейі бұзылады екен. Жалпы жан-жануарлар, құрт-құмырсқа, тіпті өсімдіктерге дейін белгілі бір дәрежеде өз қимыл қозғалыстарын жасап тұрады. Соның арқасында олар әртүрлі кері әсер туғызатын жағдайларға төтеп беретін көрінеді. Сол секілді адам баласының организмі де үздіксіз қозғалысты қажет етеді. Жалпы дене қозғалыстары арқылы бойдағы тұздар мен қалдықтарды шығарып, тазартып, тәннің саулығына жағдай жасап, кеселдің алдын алып отыруға болады. Ал қазір дене қозғалысы мен қол еңбегінің азаюы және өзімізге тән жалқаулығымыздан денемізді тазартуға шамамыз келмейтін болып барады. Сөйтіп одашының пышағына, дәрігердің дәрісіне жүгінуге тура келіп жатыр. Қазіргі таңда, мысалы, гиподинамия дейді медицинада. Гиподинамия, яғни қимыл қозғалыс әлсіз. Кішкентай балаларға дейін сондай болып тұрып жатыр. Дүниеге келген балалар гиподинамия әлсіз болады. Бұлшықеттері әлсіз, аяқтарының немесе қолдарының әлсіз болып тұруы, немесе аяқтары қисық болып тұрады. Бұның бір кері қарасы жас аналардың далаға серуендемеуі көбіне сол. Дұрыс тамақтанбауы жаңағы. Адамдар денесін сау ұстау үшін кәдімгідей әсіресе денесін шынықтырып, спортпен айналысқаны өте пайдалы деп ойлаймын. Алла тағала Құран кәрімде күлу ва шарабу ва ла тусрифу ия. Үш ақ ауыз сөзбен түсіндіріп қойған. Салауатты өмір салтын өзін. Көп жемеңдер. Аз ғана орташа жеңдер деген. Бұл да сенің өзіңнің денсаулығыңның жаңа қорғағаның боласың. Артық ас адамды ауру қылады. Қазақта айтады ғой, ауруға астан дау қарындастан дейді ғой. Артық ас жеудің өзі не болады? Адамды ауру қылады. Артық ас, артық ауқат адамды жалқау қылады. Шынында келген ол. Бір үлкен ғұлама кісі айтқан екен, күніне 300 грамм тамақ жейтін болсаң, сол тамақ сені алып жүреді. Ал енді 300 граммнан артық тамақ жейтін болсаң, сен ол тамақты алып жүресің. Көрдіңіздер? Салауатты өмір тіршілігінің негізгі шарттарының бірі қимыл қозғалыстың белсенділігі. Адам тіршілігіне ауа, су, тамақ қандай керек болса, белгілі бір деңгейдегі қозғалыс та соншалықты қажет. Қозғалыс белсенділігін дұрыс ұйымдастыру организмнің өсу мен дамуына белсенді ықпал етеді. Организмнің жұмысқа қабілеттілігін жоғарылатады, әртүрлі ауруларға төзімділігін арттырады. Денсаулық зор байлық дейді, иә? Сондықтан әр адам салауатты өмір салтын сақтаудың өзінің бір қағидалары бар, яғни ол бірінші дұрыс тамақтану, дер кезінде тамағын ішу адам баласын, екінші дене шынықтыру, шынықтандыру денесін, спортпен айналысу.
пайгамбарыбыздың жаңағы сахабасы Хазрет Омар, Алла о кісіден наразы болсын, балаларға шомылуды үйреткен. Салауатты өмір салты деп. Балаларға жаңағы еліңді, отаныңды, жеріңді қорғау үшін мықты болу керектігін айтып үйреткен. Атқа мінуді айтқан. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам хадистер бар. Балаларды шомылдырыңдар, суға жүзітіп үйретіңдер, атқа мінгізіп үйретіңдер, күрестіріп дегендей, садақ атып дегендей. Бұның барлығы не? Бұның барлығы салауатты өмір салтына жатады. Әрі жаңағы әлсіз момыннан күшті момын артық екен пайғамбарымыздың алейхиссалату уассалам хадистеріне амал қылғанымыз болады. Қазақ дені саудың жаны сау деп тегін айтпаған. Себебі денсаулығы мығым жан өмірде белсенді болады. Әр қандай кедергілерге төтеп бере алады. Бірақ қазіргі кезде кейбір адамдар деннің саулығына аса көңіл бөле бермейді. Бірі өзіне берілген нығметті орынсыз пайдаланып, қолда бар алтынның қадірін түсінбей жатса, енді бірі жалқаулыққа салынып, денені шынықтыратын әрекеттерге мүлдем назарда салмайды. Ал кейбір топтар тіпті есірткі, шылым, ішімдік секілді зиянды заттарды пайдаланып, өз болашағына балта шауып жатады. Адамдардың өзінің немқұрайлы себебін қарауы, бірінші әрине тамақтану дейді. Ол бұл бір себептің. Екінші ол дене шынықтырумен айналыспауы. Жалпы көп қимылдамауы. Көбіне қазір офистарда немесе тағы бір жерлерде, өндірістерде жұмыс істейтін адамдар сол жұмысты істейді, кетіп қалады. Адам отыра берген сайын омыртқа басыла береді, бір-бірін қыса беретін болады. Ол бір. Екіншіден омыртқа қиналғаннан кейін, мысалы іштегі организмдегі органдар қиналатын болады. Өйткені олар дұрыс қимылдар жасамаған соң қан айналымы дұрыс болмайды. Бұл екі. Және үшіншіден, мысалы дизе аурулары басталатын болады. Буын аурулары қосылып тұрған, сол аурулар басталады. Яғни артрит, артроз, коксартроз, остеопороз дейміз. Яғни буын ауруларының аурулары басталатын болады. Адамның қозғала алмай немесе иығын көтере алмайды дейді, плексит дейді. Көбіне, мысалы, рульде отыратын адамдардың иықтары ауыратын болады. Өйткені терезе ашық болады, немесе терлеп тұрады, тағы да сосын арғарта қозғалмай келе салатын болады жұмысқа. Немесе, міне, жұмыста терезе ашық тұрсақ, салқын ұстап қалды. Үйге келсін, кішкене мас жағып кетіп қалды дейді. Ал ол мәселе онда қалған жоқ, кішкене денесін шынықтырып, жалпы жаттығу жасаса, ол онда кетеді. Елімізде кейінгі жылдары денсаулықты нығайтуға ерекше көңіл бөлінуде. Себебі ұлт болашағы үшін адам санының артуы өте маңызды. Ал ауру сырқау сондай маңызды нәрселердің алдын тосатын үлкен кедергі. Сондықтан 2008 жылдан бастап Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау және әділет министрлігі салауатты өмір салты бағдарламасын бекітті. Осы бастаманың аясында айтулы іс-шаралар да өткеріліп келеді. Арнайы мекемелер ашылды. Солардың бірі Алматы қаласындағы салауатты өмір салтын қалыптастыру ұлттық орталығы. Салауатты өмір салтын қалыптастыру ұлттық орталығы біздің мақсатымыз, ең негізгі мақсатымыз осы барлық мекемелерге іс-шараларды насихаттау. Сол үшін біздер мысалы ұлттық орталығында бізде концепция жазып жібереміз де, мақсатты топтарды тағайындап, соны жазамыз. Осындай шараны өткізу үшін қандай топтар қатысу керек? Оқушы болса оқушы, жастар болса жастар, және те үлкен адам болса үлкен адамдар. Біз жеткіліксіз дене белсенділігін арттыру мақсатында әр топтағы жасқа бөліп қарастырамыз. Мысал ретінде 60 жастағы кісі, мысалы 15 жастағы жасөспірімнің жасаған физикалық әрекеттерін жасай алмағандықтан біз 5 пен 15 жас аралығындағы жеткіншектерге арнайы 60 күніне 60 минуттық жаттығулар жасауды ұсынамыз. Содан кейінгі келесі 17-18-64 жас аралығындағы адамдарға арналған жаттығу жұмыстары. Қазір әсіресе қаладағы ағайынның қимылы өте аз. Қара жұмыс деп жаяу жүріп олардың басым көпшілігі үшін қиялға айналған. Қызметіне жеке көлігімен барып қайтады. Үйге келгесін тамақ ішеді, жұмсақ төсекте жатып теледидарға телміреді. Тіпті кейде тоқ күйінде ұйқыға жатып қалатын кездер де болады. Бұл бір рет емес, бірнеше рет, тіпті айлап, жылдап пайдалана беретін құбылысқа айналды. Мұның бәрін жинап кеп, түрлі дерттердің құрығына ілінеді. Ұлттық орталық осындай проблемалардың алдын алу үшін біраз бастамалар көтерген екен. Мәселен, дене белсенділігімен айналысу, ол депрессияның алдын алады. Көңіл күйіңізді жақсартып, қан айналым жақсарады дегендей. Сонымен қатар, мынандай дене белсенділігімен айналысатын құрылғылар бар. Бұл құрылғылар жұмыс уақытында бір 15-20 минутыңызды бөліп, осы құрылғылармен жаттығу жасауға болады. Мәселен, мына құрылғы бұл аяқ бұлшық еттеріне, велоргометр деп аталынады. Аяқ бұлшық еттеріне арналған, бағанағы біз жұмыс уақытында отыра береміз, отырып компьютермен, ой еңбегімен айналысамыз. Сондықтан дене қимыл қозғалыс бізде аз, сен көп деген адамдарда. Сондықтан осындай аяқ бұлшық еттеріне
жаттығу жасауға болады. Одан кейін мынау жүгіру жолдары дейді, беговая дорожка орысша айтқан кезде, бұл арқылы бағанағы машинамен келетін кісілер бар жұмысқа, тек қана бағанағы көлік құралдарын пайдаланатын кісілер жеке көлікпен келетін, қоғамдық көлікпен келетін, бәрібір де ол бәрібір адамның жүру несін азайтады, жүру қабілетін азайтады. Сондықтан уақыт болса, мүмкіндік болып атса, жұмыста осындай жүгіру жолдарымен, сонымен қатар аяқ, қол бұлшықеттерімен, аяқ бұлшықеттеріне арналған мынандай құрылғы бар, осылар арқылы. Бұлар қазір мекемелерге енгізіліп жатыр, көптеген мекемелерде бар. Бірақ бұндай құрылғыларды қою үшін алдымен бағана санитарлық жағдай дұрыс болу керек. Мәселен, бағанағы осы құрылғылар қойылған бөлменің желдетілуі, жарықтың түсуі деген сияқты тазалық болу керек. Сонымен қатар адам бұны жаттығу жасаған кезде бұл құрылғылармен терлеуі мүмкін. Бағана киім ауыстыратын, немесе бағанағы жаттығу жасағаннан кейін адам терлейді. Сондықтан жуынатын бөлмелер арнайы бөліну керек деген ойдамын. Елімізде денсаулық сақтау саласына арнайы көңіл бөлінгеннен бері салауатты өмір салты айтарлықтай жанданып келеді. Әртүрлі мекемелерде денсаулық күндері бекітілсе, мектеп жасындағы, университет қабырғасындағы жастарға арнайы спорттық шаралар ұйымдастырылады. Қазір кім қандай спорт түрімен айналысамын десе, жол ашық. Қысы жазы суға түсіп тұру үшін арнайы бассейндер де ашылған. Тауға шығып таза ауада шаңғы тебемін десе де, қысқы спорт түрлеріне арнап салынған арнайы нысандар да бар. Тіпті күнделікті күйбіңнен уақыт тапшы дегеннің өзінде ертелі кеш серуендеп жүгіру үшін саябақтарға баруға болады. Тек шешім қабылдап, мақсатты түрде денсаулығына көңіл бөлсе болғаны. Ал қарапайым адам спортпен айналысқан кезде ол күніне 30 немесе 60 минут айналысу керек. Сол нәтиже беретін болады. Жақсы. Болмаған күнде, мысалы, дәл қазір қаладағы өмірде аялдамада келе жатқан кезде аялдамаға жетпей, яғни жұмысқа жетпей бір аялдама шығу, немесе кешкі жақын бір аялдама жаяу жүрген жақсы болады. Өйткені ол дененің қан тамырлары, яғни жүрек қан тамырлары жақсы жұмыс істейтін болады. Содан кейін жалпы жаттығулар бар, негізі тіпті адам үлгермей жатса, приседание дейміз, отырып тұру, сосын кеудені керу, полға жатып ары-бері отжимание дейді. Оны қабырғаның бойында тұрып та жасауға болады, әйел адамдарға, ер адамдар. Өйткені жүрек ауыратын адамдар қазір көбейіп кеткен. Мүмкін ол отжимание жасап жүрек қысып қалуы да мүмкін. Сондықтан жүрек бұлшықетіне салмақ түсірмеу үшін қабырғада тұрып та жаттығулар жасауына болады, түрегеп тұрып. Қазіргі таңда салауатты өмір салтын ұстануға мүмкіндік те көп, бірақ кедергілер де жоқ емес. Күнделікті күйбің тіршіліктің қамымен жүріп, денсаулыққа көңіл бөлетін уақытта табылмай жатады. Сол себепті әр түрлі салада қызмет атқаратын жастар аптаның бір күнін ыңғайлап, футбол, баскетбол, шаңғы секілді спорттық ойындарға уақыт бөліп жүр. Бұл өте пайдалы дүние. Ал егде тартқан кісілер саябақтарда ертелі кеш арнайы уақыттарын бөліп жүруді, кейбірі жүгіруді қолға алған екен. Екеден бері қарай осы жүріп әрекет қылып жатырмын. Мен әзір өз жасым 20-ге келді. Осы 45 жастан бері 5 жыл болды. Ақырын-ақырындап сол әрекет жүргізіп, қан жүргізіп, осы бір жылдан бері қарай ақырын-ақырын осы жүгіріске бет алдырып барам. Мүмкіндік бар, біраз жүгіріп, қан айландырып, әрекет салауатты өмір салтын сақтануға күш шығарып жатырмын. Мен бұрын мына организмдарымда давлением жоғары болатын, әзір давлением қалыпқа түсті. Оның кейін қан тексеру барысында қандарым қалыпты нормаға жетті. Өте жақсы екен. Қазақ баланы жастан деген, қазір техника дамып, жас жеткіншектеріміз технологияға ерекше әуестеніп барады. Баланың сана сезімі ерте дамып, заманауи технологияларды игеріп алғаны жақсы әрине. Алайда бұл бір жағынан жетістік болғанымен, екінші жағынан жеткіншекті қозғалысыз өмірге бейімдейтін қауіпті кеселге алып келетін жағдай. Себебі таңнан кешке дейін бөлмеге тығылып, компьютердің алдына таңылу баланың денсаулығына үлкен қауіп төндіреді. Сондықтан ата-ана ұрпағына білім берумен қатар денсаулығын нығайтуға да көңіл бөлген абзал. Спортпен айналысу керек қой жастар. Бәрі пока жас кезінде айналысып, чал кезінде бүйтіп біз сияқты жүрмей, жас кезінен бастап үйрену керек қой. Кішкентай кезінен 10-15 жастан бастап, потом уже есейгеннен кейін уже поздно болады. Не қылдым, ерте өз денсаулығын қырсын, соғылдым жақсы ғой. Енді спортсмен балаларды қара, денелері қандай. Или мына үйде отырғандардың вообще екеуі екі бөлек адам. Ал спортсмендерді қара, даже спортсмен болмай қой, хотя бы жүгіріп тұр, турникке тартыл, үйде өзіңе де жақсы ғой. Чем зря жүргенше. Кез келген елдің болашағы оның халқының денсаулығына байланысты. Денсаулық дегеніміз адамның жаны мен тәнінің амандығы. Кім денінің сау болғанын қаламайды дейсіз? Ендеше біздің болашақтағы бағытымыз салауатты өмір салтын ұстану.
ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік ардақты ағайын. Деніміз сау, рухани бай адам болайық.